Сәлеметсіз ме, балалар? Біздің бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы вектор. Векторларға амалдар қолдану, калинар және калинар емес векторлар. Сабақтың оқу мақсаты. Векторлардың калинарлық шартын қолдану. Векторларды екі калинар емес векторлар бойынша жіктеу. Балалар, біз өткен сабақта қандай да бір векторды 0-ге тең емес санға көбейтуге болатын білдік. Олай болса мысал ретінде А векторын алайын. Енді 3 А-ға тең Б векторын салайық. Яғни А-ны 3-ге көбейтіп санға көбейте аламыз ғой. Б векторын салайын. Суретте көріп тұрсыңдар, қызыл түспен А векторы. В векторы тең 3 аға. Бұлардың суретте көрсетілген бағыттары оң бағытта, яғни бұлар бағыттас векторлар. Оны былай жазамыз. Кез келген А векторының 0-ге тең емес X санынан көбейтінсі деп, ұзындығы модуль X көбейтілген модуль А-ға тең болатын V векторын айтады. Мұндағы А 0-ден үлкен болса, онда А және V векторлары бірдей бағытталған, яғни бағыттас қаз көрсетіп отырмын. Егер X санымыз 0-ден кіші болса, теріс мәнді қабылдаса, онда ол қарама-қарсы бағытталған деп аталады. Енді қарама-қарсы бағытталған векторды көрсетейін. Бізге А векторы берілді. Бұл да бірдей бағытталған. Тек. Кешіңдер балдар. Бағыттас векторлар. Бұл да бағыттас солға қарай. Минус А векторы және минус В векторы бағыттас. Ал қарама-қарсы болса векторлар. Б векторы керісінше. Бұл қарама қарсы. Оны өрнектеген кезде А векторы Б векторы қарама қарсы деп жазылады. Түсінікті ме, балалар? Осыдан барып теорема шығады. Теорема. Егер В векторы X көбейтілген А теңдігі орындалатын X саны бар болған жағдайда ғана В векторына А векторы калинар болады. Яғни калинар векторларды өткен сабақта өттік. Параллель түзулердің бойында, немесе бір түзудің бойында орналасқан векторлар калинар векторлар деп айтылады. Айталық мынау А векторы болса, В векторы тең 3 А болса, онда біздің мына векторымыз калинар болады екен. Түсінікті ме, балалар? Олай болса, дәптерлеріңді ашып бүгінгі күнді жазып, нөмір 59-шы есепті қараңдар. Нөмір 59-шы есепте А, В, С үшбұрышы берілген, М, К нүктелері, А, В, С үшбұрышы, М, К нүктелері А, В және В, С қабырғаларының орталары, яғни мынау мен мынау тең. М, К векторы тең болатын 0,5 асы болатын дәлдендер дейді балалар. Біздерде берілген А, В, С үшбұрышы, үшбұрыш А, В, С ұқсас үшбұрыш В, М, М, В, К-ға. Яғни, үшбұрыштың ұқсастық белгілеріне байланысты, оның сәйкес қабырғалары бір-біріне пропорционал екен. Яғни, А-бының М-бға қатынасы, немесе М-бының, М-б тең болады 2-ден 1
А бға. Кабы тең болады 2-ден 1. В сыға. Олай болса, МК өшірейін. Олай болса, МК векторы тең болады 2-ден 1 А сыға. Дәлелденді. Түсінікті ме, балалар? Балалар, 60-ші есепті қараңдар. Бізде 59-ші суретте берілген калинар емес, А және В векторлары берілген. Енді бізге салу керек екен, бірінші 2А қосылған В векторын. Суреттегі векторды көрсетейік. Мына біздің А векторымыз. Мына біздің В векторымыз. Енді салу керек бізге 2А, яғни А векторын 2 еселейміз, 2-ге көбейтеміз. Және қосу керек В векторын. Біз балалар өткен сабақты өттік, векторларды қосқанда олар тізбектей қосылады. В векторы келді, енді қосындымыз мынау болады. Түсіндік пе, балалар? Осы есептің әлсін, бұсын өздерің шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма салыңдар. Осыдан барып теорема шығады. Кез келген С векторын тек бір ғана жолмен С тең X, А қосылған Y, В түрінде көрсетуге болады. Мұндағы А және В векторлары калинар емес векторлар, және Y пен X сандары ол сандар. Жаңа біз айттық қой алдындағы есепте. Мінекей. Мына бізде айталық С векторы. С векторын бізде болды 2А қосылған В. Міне сандар 2, коэффициент немесе коэффициент деп айтамыз, және 1. Міне жерде 1. Ал бізде А мен В векторлары калинар емес векторлар. Түсінікті ме, балалар? Олай болса 61-ші. Бір вектордың басқа екі вектордың қосындысына және айырымына тең болатын векторларға параллел екені белгілі. Сондай векторларды салыңдар дейді балалар. Бізге бір вектор берілсін. А векторы. Екінші В векторы берілсін. Екі векторды қосамыз. Қосындымыз. С векторы шықты. Енді тура осы екі векторды қосқанда тізбекте қосылады векторлар. Енді азайтайық. В векторынан А векторын азайтсақ, қайтадан осы С векторымыз шықты, балалар. Түсінікті ме? Балалар, нөмір 62-ші есепті шығарайық. А векторы X қосылған Y, В векторы X азайтылған Y. Енді бізге табу керек 2-ден 1 А векторы қосылған 3 В векторы. Векторлы санға көбейту. Олай болса, А векторын 2-ге көбейтейік. 2-ден 1-ге көбейтейік. Қосылған 3, x, қосылған y. Тең. 2-ден 1, x. Қосылған 2-ден 1, y. Қосылған 3, x. Азайтылған 3, y. Тең. Ұқсас мүшелерді біріктіреміз, балалар. Үш бұнынан 5 икіз азайтылған 2 бұнынан 5 игірек. Түсінікті ме, балалар? В
Бұл есептінде әсін, басын өз беттерінен орындап, менің жеке батсама салындар. Бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Тапсырмаларды орындап, және сұрақтарын бұрса жеке батсама жіберіңдер. Бүгінгі сабақты тыңдағандарыңа рахмет, сау саламат болыңдар. Егер сабақ ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар.